Бірде сүгір күйші көл жағасында демалып отырғанда, су бетінде жараланып, қанаты қайрылған аққуды көреді. Жаралы аққу қанатымен суды қайта-қайта сабалап, ақырында ұшып кетуге еш дәрмені қалмайды. Осы көрініс күйшіге қатты әсер етіп, жүрегіне батады. Аққудың аянышты халі күйшіге жалпы осы өмір, тағдыр, адам жайлы, жалғыздық пен мұң жайлы ойлар салады. Толғана келе, күйші аққу күйін шығарады. Әрине, бұл күй жайлы халық арасында көптеген аңыздар айтылып жүр. Қалай болғанда да аққу күйі сүгір шығармашылығындағы өте бір шоқтығы биік, ерекше сарынды күйлердің бірі. Ал енді бұл күй көпшілікке таныс па екен? Халықтан барып бірге сұрастырып көрейік. Күйді жалпы танисыздар ма? Жалпы тыңдағанда көз алдарыңызға бірдеңе елестеттіңіздер ма? Сіздер не сезіндіңіздер? Білсек бола ма? Жайлау елестетті маған да. Маған да сол бір киіз үй, бәрі шай ішіп отыр, бір той елестетіп отыр. Той, мереке деп. TikToktан бір жерден көрген сияқтымын. Тура осындай күй. Не жайлы екенін дұрыс айта алмаймын, бірақ өте әсерлі екен. Денем ондай тітіркеніп кетті. Достыққа дұрыс сай келеді, достыққа жақынырақ келеді. И былай тағы қатарлас жануарларға кетеді. Ауылды еске алып, рух оянып дегендей. Дала, жазықты, бұлақ, сонда таудың көрінесі. Сөз жерлерде айтылады. Табиғатта айтылады. Почему-то тілендейсің аққуына ұқсап. Білмеймін. Өте жақын болдыңыз. Болмаса сол Қыз жібектен Ақсақ құланға келмей ме екен? Келмейді. Аққу деп ойладым. Көйгеміз шертпек үй ғой, шертпек үй басын тәттім бет ма, басында жаймен де шоқ кеткен аттар шығар дедім да, сосын барып құстарға ұқсатты, ұшып барып. жалпы нәзік күй. Кішігірім шығу тарихын айтып берейін. Негізі бұл бір жігіт көлдің жағасына келгенде бір топ судың бетінде қалқып жүзіп жүрген аққуларды көреді. Сөйтіп ол аққулар аспанға ұшып кеткенде, дұрыс айтасыз, мультфильм бар. Аққулар аспанға ұшып кеткенде бір қыз су перісіне айналып, аққу қызға айналып, жігіт пен қыз бір-біріне ғашық болып, сөйтіп жаңағы аққу қыз сол жігітпен бірге қалуға шешім қабылдайды. Одан арада біраз уақыт өтеді, екеуінің арасында дүниеге бала келеді. Сөйтіп жігіт сыртта жүргенде қыз аспанға қарап тұрса, бір күні ұшып жүрген аққуларды көреді. Содан оның сағыныш сезімі туындап, өзінің жақындарына қайтқысы келіп, бір жағынан баласын, күйеуін қимай, жылап, аққуға айналып, қайтадан аққуларға қосылып ұшып кетеді. Сол сәтте
сол жігіт баласымен жалғыз қалады. Міне осы аңыз бойынша сүгір осы аққу күйін шығарады. Енді осыдан кейін тағы бір толықтыратын пікірлеріңіз болады ма? Осы күйді тыңдағаннан кейін, аңызын білгеннен кейін мүмкін басқаша естіген шығарсыздар. Басқаша әсер болды. Кішкене, иә. Кішкене трагедиядан екен, қыз ұшып кеткені. История айтқаннан кейін сәл мұңдылау екен. Баласы не болды екен? Күйеуімен баласы не болды екен деп уайымдап. Ана бесікті тастап кетеді ғой. Ұшып бара жатады да бесік тастап кетеді ғой. Қай сюжеттің қай жерде ойлайсыз? Ол жаңағы ұшып кеткеннен кейін, скорее всего, иә. Ұшып кетіп бара жатқан кезде уже қимастықпен аспанға қарап тұрып. Бұл жерде дұрыс Пауза. Жоқ, финал сияқты мен Иә, ойымша. иә. Может, болды, ана Ералашта. Түрі. Маған басы елестетілді. Аққудың ұшып, судың жағасына қонып, әйелге айналғаны. Соны елестеттім мен. Бұл эксперимент күйді тыңдау және түсінуді көрсетеді. Контекстсіз күйді толық тыңдау мүмкін емес. Аңызын білген соң, түйсіну бөлек әңгіме. Бұрында енді бәріміз білеміз, күйлер аңызсыз орындалмаған. Сонда аңыз адамға көмектеседі да. Жалпы бұрынғы адамдар күйді күшті түсінген ғой, кәдімгідей біз сөзді түсінгендей. Мысалы, мен Таласбектің 80-ші жылдар шыққан мақаласы бар ғой, домбыраға тіл бітсе. Сол жерде есір тартыс дегенді айтады. Есір перне деген бар деп. Дәстүрлі пернелердің атауларын келтіреді ғой, сол мақалада. Біз енді до, ре, ми, фасоль деп жүреріміз ғой, қазақтың өзінің дәстүрлі атаулары болды, жүйесі болды сонда ұғымдардың. Сонда ол есір перне, ол қандай перне? Ол дейді, есір тартыс болады, кәдімгідей мынандай күйшілер тартысады, күйшілер айтыспайды, айтыс ол ақындарға байланысты сөз. Күйшілер тартысады. Сонда тартыс енді серьезный тартыс болады ғой, арасында жұрт демалсын деп, анау дейді, Әділ Қазы бір тақырып ұсынады, тема дейді ғой, музыкалық тема. Содан күйшілер, тартысқан күйшілер осы пернені пайдаланып, бір абсурдты күй шығарады. Өзінше ол әдемі болуы мүмкін, бірақ сонымен бірге дейді абсурдты күй, гротеск сияқты. Сонда жұрт соған күледі дейді, жиналған жұрт. Сонда біз қазір оны түсінбейміз ғой, гротеск. Жалпы қазіргі талғам өте төмен, иә? Біз қазір қандай музыкаға үйрендік, құлағымыз әбден үйрендік, көндік. Қазір мысалы 80-ші, 90-ші жылдардағы әндер, попса әндерінен қашып жүрдік қой. Қазір олар классика, қазіргі әндерге қарағанда. Ал анау адамдар сонда күйдің гротеск, абсурд екен түсінеді да. Ол дейді, ол бөлек жанр болды, есір күйлер, олардың өзінің құрылымы болды, өзінің даму заңдылықтары болды. Және де олар міндетті түрде осы пернені қолданатын еді деп. Сонда жұрт солай түсінген, соның өзінде жұрттарға бір атмосфера, ауан беру үшін күйдің аңызын айтушы еді. Және де енді күйдің аңызын айтылғанда күйшінің аты аталады. Сол кезде ол аруақта соған оянады, мысалы, марқұм болған адамның аруағы оянады, келіп домбырашыны қолдайды деген ұғым болған болу керек. Жалпы сонымен сондай бір атмосфера қалыптасады. Ертеде адамдардың есту қабілеті басқа болған жоқ. Жай ғана күйді тыңдау мәдениеті қалыптасып қойған еді. Баяғыда сүгір көңіл күйі болмағанда есігін жауып алып, жалғыз өзі отырып күй тартады екен. Ал кейде адамдарға тыңдатуға көңілі болғанда туырлықты тұрып қояды.
ауылдастары киіз үйді қаумалап, күйін тыңдауға ынта білдіріп отыра кетеді екен. Күй музыкалық жанр ғана емес, ол адамның күйі, халі. Кезінде осылай отырып күй тарту үшін сахна керек емес еді. Күй тыңдау үшін керегі тек күйші мен тыңдарман ғана. Арасында ешқандай кедергі, иерархия болмайтын. Бұрындары күйші тыңдаушыға қарайтын. Арасында кәдімгі тікелей байланыс болды. Күйшінің тартқан күйі тыңдаушыға жетеді, ал тыңдаушы өз тарапынан күйді қабылдап, іштегі күймен ұштастыратын. Біздің гипотезамыз бұл теңдіктің бұзылуына сахнаның пайда болуы әсер етті. Сөйтіп, күйшіге тыңдаушы емес, сахна маңызды бола бастады. Күй мен күйшінің арасындағы байланыстың тағы бір түрі шабыт беру сөздер еді. Беу, пах, шап деген секілді. Концерттер басталғалы бері қолпаштау сөздері шапалақ ұруға айналды. Соңғы кездерде күй тыңдау мәдениетінің өзгеруін біз анық көре аламыз. Соның бір көрінісі сахналық мәдениетте. Күй мен тыңдаушының арасындағы бір байланыс үзілгендей болып көрінеді. Күйдің тереңдік пәлсапасы жоғалғандай. Өткен ғасырда аутентикалық ортада күйші топқа түскен кезде күйге байланысты неше түрлі әңгімелер айтылып, тарихи оқиғалар айтылып, сонда отқан жұртшылық күйге шөлдеп, өнерге шөлдеп, қанекей домбырашыға кезек берейік, сіз де күй тартыңыз. Сондағы кезекте күйші домбырасын алып, күй шақырады. Әруақ шақырғандай кәдімгідей күй басы, күй шақырғы шақ желең, құлақ күй, қара күй, қара тартыс деген сияқты күйлерді тартып, одан кейін амандасу күйлеріне өтеді. Содан кейін топтың, жұртшылықтың деңгейіне байланысты аңыз күйлерді, ақ желең күйлерді, немесе әзіл күйлерді тартса керек. Сонда отқан жұртшылық, ай күйшім ау шап беуде деп, кәдімгідей қол паштап, қолдап, шабыт беріп, одан әсерленіп күйші неше түрлі салалы күйлерге көшеді. Сонда күйдің табиғатына кірудің өзі тек қана бір күйден емес, бірнеше күйдің желісімен сонда күйші кіреді осындай сезімге, және де оны көрермен де сезеді. Сондай дәстүрде болған нәрсе, оны да қайтадан қалпына келтіру керек. Сахнада тек қана бір күйменен шектелмей, немесе күйдің өзіндісін ғана тартпай, күйдің аңызын да айту керек. Бұл күйді түсіндіреді, оның контекстін айтады, және де күйдің табиғатын түсінуге, бойынан өткізуге, көрерменге сондай бір жаңағы ақпарат береді. Күйшілік өнер деген негізі адамның жасы ұлғайған сайын, жасы толысқан сайын күй кемеліне келе береді. Себебі адамның ойлау жүйесімен байланысты. Адамның ойлау жүйесі қандай терең болса, күйшілік өнерде сондай терең бола береді. Мысалы, кейбір күйлер бар. Мысалы, Дәулеткерейдің жігері, Әбікен Қасеновтың қоңыр, Тәттімбеттің сар жайлау деген күйлер бар. Бұл күйлерді мысалы адам жасы орта жастан асып, кемеліне келген кезде ғана тартпаса, бұл өз деңгейінде шыға қоймайды. Себебі мысалы Дәулеткерей бұл жігерді тартқанда өзі әбден кемеліне келіп толысқан кезінде өмірінің соңғы кездерінде шығарған. Оның деңгейінде, оның түсіндігінде тарту үшін адамның орындаушының да деңгейі сол композитордың деңгейіне сай болу керек. Сол кезде ғана күй өз деңгейінде шығады деп айта аламыз. Ал енді мысалы кейбір күйлерді
мысалы жастар тартып жатады, ол енді техникалық тұрғыда меңгереді, күйдің мәтінін біледі, жатқа біледі, барлық жері қағысы бәрі дұрыс, бірақ күйдің ар жағында мазмұны бар ғой, айтар ойы. Осы жағын жеткізуге келген кезде адамға шынында да адам жасының мөлшері әсер етеді. Мысалы, Тәттімбеттің Саржайлауын қанша тартсаңыз да, оның құдіреті ар жағында сезіліп тұрады күйдің. Қанша тартса да адам жалықпайды бұдан. Өзіне керекті дүние тауып отырады, жыл өткен сайын жаңарып отырады. Ал кейбір күйлер болады, мысалы, бір-екі рет қана тартылады, ары қаратай ол күйлерді тартуға адам жалығып кетеді. Бір жағынан оның айтар ойы ондай терең болмағандықтан ол күйге көбінесе ұмтыла бермейді. Сондықтан да бұл адамның жас мөлшері күйді міндетті түрде ол әсер береді күй тартқан кезде. Күй тыңдау мәдениеті бізде өкінішке орай өте үлкен өзгеріске ұшырады. Мысалға, байырғы кезде бізде халық күйді қалай қабылдады? Бір киіз үйдің ішінде отырып, ары кетсе 10-20 адам күйді тыңдап, өзінше күйді қабылдап жүрді. Ал қазір күй сахнаға шыққаннан кейін күй тыңдау мәдениеті де өзгеріске ұшырады. Неге? Өйткені сахнаға шыққаннан кейін сахна, сосын адамдар сахнаның алдында отырады, үлкен залда. Сол күйдің ішкі бір мистикасын дейміз бе, өзгертті. Мысалы, қазір мен өзім айтып жүрмін, біз күйді халық тек көзбен ғана көріп жүр. Күй тыңдауда 3 деңгейге бөлінеді. Ең біріншісі ол ең қарапайым күйді көзбен көру. Яғни күйді көзбен көру деген бұл қазіргі сахна мәдениетінде. Күйші, орындаушы сахнаға шығады, халық отырады, оны тек қана көзбен көреді. Екінші дәрежесі сол көрген күйін бәту бір әуенін ажыратып, яғни мысалы 2-3 күйді ажыратып, азды көпті күйді ажырата алады. Ал үшінші дәрежесі бұл сол күйді ұғу, яғни күйдің өзінің ішкі философиясын айталу және күйшімен бірге бір толқында болу, яғни күйші бір иірім жасаса, сол иірімді сезу. Бізде қазір күй тыңдау мәдениеті өзгергеннен кейін, бізде сондай-ақ қазір көбі шапалаққа ауысты, яғни күйді аяқталады, барлығы Совет одағынан қалған бір ескі дәстүр бойынша күй шапалақтайды. Ал ескі байырғы кезде қалай болған? Күйшілер күй тартқанда арасында бір иірімдері, бір жүрекке әсер етіп, бір ерекше бір сезімді келтірсе, олар беу, ой шіркін деп қосымша бір күйшіге шабыт беретін. Және ең соңында шапалақтамайтын сол әртүрлі бір одағай сөздерді айтып, қолпаштап өзінің құрметін көрсететін. Ал Совет одағы келгеннен кейін біз әсіресе 30-шы жылдардағы видеодан көреміз, ауыл адамдарына орындаушы шыққаннан кейін барлық адамдар отырып қол шапалақтайды. Sa musique est très populaire. Dina Nourpiyisova se produit à la Philharmonie d'État. Күй де, күйші де цензураға ұшырады. Орындаушылар бірте-бірте күйдің не аңызын, не авторын айтпай, ақыр соңында құр жалаңаш күй тарта бастады. Образды түрде айтқанда, бұл
не тамыры жоқ, не жайқалған жапырағы жоқ қу ағаш секілді болды да қалды. Күй де осындай халге түсті. Мысалы, Абылайханның күйлері бар деп айтылды. Бірақ Абылайханның есімін айту қауіпті бола бастағанда, оның күйлері халық күйлері аталып кетті дейді. Кейін тәуелсіздік алған соң, Абылайханның күйлері бар деп күйлер шығарыла бастады. Рас өтірігін кім білсін? Қалай болғанда да бұған ешқандай ғылыми дәйек жоқ. Негізі музыка ол сөзбен, аңызбен, мына мазмұнмен тығыз байланысты. Егерде біз тілді жоғалтсақ, музыка ол бірден де жоғалады. Өйткені тіл және музыка ол қатар дамиды. Тілдің иіріміне байланысты және тілдің ритм мен ырғағына байланысты ол музыканың ырғағы дамиды. Сондықтан да осы нәрселерге зейін қарауымыз керек. Кейбір күйлердің, әндердің авторлығы жоқ болып жатады. Өйткені бұрынғы заманымыз, өздеріңіз білесіздер, тарихымыз өте сондай күрделі болды, репрессиялар болды. Сол авторларды әдейі жазбай, немесе репрессияға ұшыраған сәттерде авторлығы жоқ болып, немесе мысалы ашаршылық кезеңде де авторлығы жоғалып кеткен жағдайлар бар. Сондықтан да қазіргі таңда осы авторлығы жоқ шығармаларға халық әндері деп жазылып кетеді ғой, сол шығармаларға бір кішкене немқұрайлы қарайтынымыз да бар. Өйткені ол авторы болмаса, кішкене ол салмағы жеңілдейтін сияқты, құнсызданатын сияқты, тезірек бір өзгерістерге ұшырайтын сияқты. Ал егер тура сол шығарманың авторы табылып, ол мысалы Абылайдікі, я болмаса Абайдікі, я болмаса Махамбеттікі болса, сол сәтте ол шығарма қасиетті болып шығады. Бұл жерде тоталитарлық режимнің психологиясы да бар. Бұл сол психология тән негізі тоталитарлық режимге. Өйткені жоғарыда тұратын, жоғары иерархияда тұратын тұлғалардың ғана бұйрығы, пәлсапасы, сөздері, мағынасы жоғары болып санайды. Күй басқа да музыка жанры сияқты өзінің қоғамда атқаратын функциясы, қызметі болады, өзінің құрылымы болады. Ал нақты күйге келетін болсақ, бұл жерде оның түрлі қызметі ол терапия болсын, немесе шер тарқату, болмаса әлсіз топтардың күйін шерту дейді. Осы сияқты әлеуметтік тақырыптарды үнемі көтеріп келген. Кез келген дәстүр ол өзгеріске ұшырайды. Ол сыртқы күштердің ықпалы болуы мүмкін, ол тікелей немесе жанама өзгерістер болуы мүмкін. Күй жанрындағы өзгерістерге бірден бір ықпал еткен ол физикалық кеңістіктің өзгеруі. Себебі ол қазақтардың әлеуметтік құрылымының сыртқы күштермен саясаттың арқасында өзгеруі, ол көшіп жүрген халықтың ауыл ретінде емес, бірақ шынымен де физикалық бекітілген көшпейтін белгілі бір ауылдарға қоныстануы. Себебі бұрынғы ауыл түсінігі ол топтасы бір әулеттің, бір атаның балаларының бірге көшіп жүруі, сол ауыл деп аталатын. Ал кейінгі ауыл ол жаңағы енді күйді де орындаған кезде оны орындайтын адам бар, шығаратын адам бар, және оны тыңдайтын адам бар. Енді бұл жердегі күй мәдениетінің өзгерісіне бұл негізінен тыңдайтын адамдардың шоғырлануы мәселе болып тұр ғой бұл жерде. Бұрынғы кездерде арнайы ол кеңістікті талап етпейтін. Ол қазақ үй, киіз үй болуы мүмкін, соның айналасына жинала қалып, немесе кез келген бір іс-шарада, жиында бір арнайы жиналуды қажет етпейтін сондай форматы болған. Ал кейіннен кеңестік үкімет болсын, қазіргі біздің тәуелсіз Қазақстанда бұл жерде адамдардың бос уақытын өткізуінің өзі өзгеріске ұшыраған. Тіпті оны қай жерде біз бөлек қосатынды да білмейміз. Өйткені ол күй тыңдаудың өзі институционалдандыру керек те оны. Мысалы, той жанры бар, болмаса жаңағы қайғылы сәттерде жоқтау айту бар. Бірақ бұл жерде екі ортада қалып қойған осы сияқты музыкалық жанрлардың бірі. Одан кейінгі бұл адамдардың қалай бұл күй жанрына әсер етуі туралы да айтып жатырсыздар ғой. Бұл қайтадан бұл адамдарға бір белгілі бір ортаға жиналу үшін жаңағы арнайы орын жоқтың белгісі.
Одан кейінгі ең маңызды функцияларының бірі бұл белгілі бір топ адамдардың жаңағы бір топтастыру. Және де бұл мықты идеология құралы, адамдарға рух беретін, оларға қосымша бір күш беретін нәрсе болғандықтан, белгілі бір кезеңдегі билік үшін бұл қауіпті құрал. Себебі күйдің қасиеті сондай, ол адамдарды бірден рухтандырып, тіпті жаңағы тарихта жазылған біраз репрессияларға ұшыраудың да себебінің бірден бір себебі. Бұл жердегі күйдің бір басты жоғалған элементі оның артында тұрған оқиғасы, жаңағы нарративтің жоғалуы. Өйткені ең мықты бұл түсіндіріп беретін, жаңа қалай тыңдау керек, бұл кімге бағытталған деген элементінен жоғалғандықтан, ол жай ғана жаңағы әуен болып қалады. Бұл күй. Ал артындағы мағынасы жоқ болғандықтан, ол адамдардың топтастырудан, немесе белгілі бір адамдар тобына қарсы шығудан жаңағы сақтап тұратын нәрсе. Бұны енді бәрібір бұрыннан бері идеологиямен жұмыс жасайтын адамдар, олар біліп, оны жаңағы осылай шектеу жасайды. Күйді шығарушы, орындаушы адамның, оның идентификациясы да маңызды, оның қалай таралатынына. Бұл жерде ол кім болған, тарихта қандай рөл ойнаған, соның барлығы бәрібірде кейінгі оның жаңағы халық арасындағы әсеріне жаңағы ықпал етеді. Сол себептен де оны басқа лақап атпен шығаруы, немесе атын ұмыттырып басқа біреуге жазып беруі де осындай себептен болуы мүмкін. Өйткені кез келген нәрсеге алдын ала соны шығаратын адамдардың идентификациясы бәрібірде соған ықпал етіп, адамдардың тіпті олай болмаған жағдайда да өзіндік бір топшылауға бәрібір әсер етеді. Қиялдап көрейікші, егер отарлық саясат болмаса, қазіргі заманға дейін сол бағзы күйді тыңдау мәдениеті, дәстүрі сақталса қалай болар еді? Біріншіден, күйшілер аз, ал сол күйді шын түсінетін тыңдарман көп болар еді. Күйшінің беделі зор, оның пікірмен санасатын қоғам болмақ. Яғни, бүгінгі күннің беделді, ықпалы зор пікір қалыптастыратын инфлюенсерлері күйшілер болатыны анық. Бейсенбінің күйі тансаңшы, бұл күйдің аты, бұлай аталуының себебі бейсенбі бей болған екен атақты. Жер дауы, жесір дауы дейді ғой қазақта, ертеде даулар болған, соны халық арасынан шыққан беделді адамдар шешіп отырған. Қазіргі тілмен айтқанда сотыңда, прокурорда билер болған. Сол бейсенбі би бір кезекті бір шешім шығарардың алдында өзінің күйлерін тартып отырады екен, үнемі. Домбыра шертіп, сондай бір ойға келіп отырады екен, ойға шомып. Содан бір кезекті бір сол билік құратын кезде бір жас жігітті алдына алып кетті. Әлгі жігіттің кінәсі сол жылқы ұрламақ болды. Жылқымызды аралап жүрді, жылқының ішінен таңға жуық сол жылқының арасына келген ғой. Сол кезде ұстап алған ауылдың адамдары. Содан жылқы ұрлап жүр, алдында жылқы жоғалған, соның бәрін ана жігіттен көріп, соны бейсенбінің алдына алып келеді ғой. Соны бейсенбі ана жігітті тыңдайды. Тыңдайды, кінәлі емес екенін түсінеді. Бірақ жігіт жылқы ұрлағанын мойындап қойған. Ұрладым, алдым деген сияқты. Бірақ жігіттің әңгімесінен ол жігіттің таза екенін, ондай ұрлық жасамаған, жылқы ұрламаған бейсенбі түсінеді да, қолына домбыраны алады да, таңсаңшы, сен кінәлі емессің деген күй тартады ғой. Сонда күйдің тілінде таңсаңшы, таңсаңшы деп айтып тұрған екен. Сонда басқа да билер отыр ғой, бейсенбіден басқа. Бейсенбінің өзі жалғыз болатын бұл жерде айта салады ғой жігітке. Жаңа сен кінәлі емессің деп шешім шығара салады. Бірақ ол кезде билердің кеңесімен шығады. Содан жаңа таңсаңшы күйін тартып отырғанда жігіт күйді түсініп, мен жылқы ұрлау деген менің ойымда болған жоқ. Шынында да мен ол жылқыны аралап жүрген болатын, қызықтап қарап ішіндегі кейбір жылқылардың бейнесіне, мүсініне қарап жүрген болатын. Бірақ мен ұрлайым деген ойымда жоқ болған деп, жаңа танып ең соңында құтылып кеткен екен дейді. Сонда бейсенбінің күйі таңсаңшы дейді.
тек музыка ұлттық мұра емес. Күй тек әуенмен аңыздан құралмайды. Бұл әділет, мейірім сияқты ұлт құндылығы. Қазақта әділетсіздік, залымдық туралы күйлер таралмаған. Демек күйде қазақтың мінезі, болмысы бар. Тыңдарман ешқашан пассив болмаған. Ол осы құндылықтарды жеткізген. Күйден құндылықты мінезге, күнделікті тіршілікке айналдырған. Біз күй мәдениетінің өзгеруі туралы айтқанда, ұлттық мінездің де өзгерісін айтамыз.